Өскемен қаласының тұрғыны 9-шы қабаттан секіріп кетіп аман қалды. 23 жастағы қыз бала осылайша өмірімен қоштаспақ болған көрінеді, бірақ ол қаңқардың үстіне түскен. Аяқ қолы сынбаған, тек мойны ғана ауырып қалған. Қазір ол ауруханада жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, қатты шошыған, ешкіммен сөйлеспейді. Дәрігерлер бірінші кезекте оған психологиялық көмек көрсетеді. 9-шы қабаттан секіруіне не себеп болғаны да анықталып жатыр. Такой случай вообще уникальный. Бұл өте сирек кездесетін жағдай. 9-шы қабаттан құлап аман қалған. Өзіміз де таң қалдық. Биыл қар қалың деп жатырмыз. Сол қардың міне көмегі тиді. Науқасты толық тексердік. Ешбір сүйегі сынбапты. Басқа да қатты жарақаттары жоқ.